Бүгін жыды 158-де 407 мекемесінде жазасын өтеген үш азамат шартты түрде мерзімнен бұрын босап шықты. Мұндай мүмкіндікке олар қақпалдында кезесу әлеуметтік жобасы аясында қол жеткізді. Яғни сотталушылар теміртордың арғы жағында жазасын жарты мерзім өтіп, бүгін еркін өмірге қадам басты. Әріптесім Аят Асқарбекұлы рақымшылыққа ілінген азаматтармен тілдесіп қайтқан еді, сюжеттен көріңіздер. Бостандыққа шыққан үш азаматты 6 жылдан аса жазар қалаған. Олар еркін өмірге қадам басу үшін алдымен тағайындалған жазаның шарты бөлігін өтеп шыққан. Бір жағы бұл сотталушылар түзету мекемесінде тәртібімен көзге түсіп, қоғамға бейімделу үшін барын салған. Ал Жақсылық Жұмағұлов болса 6 жылға сотталып, оның 3,5 жылын толық өтеп шықты. Қала тұрғыны енді отбасына оралып, тұрақты жұмыс істеуді мақсат етіп отыр. Шыққаныма қуанамын, енді қарай бұндай қайталанбаймын, семьяма, отбасыма ораламын. Рахмет, өкіметке. Енді мақсатым, Құдай қаласа, бала шағыма, бірінші семьяма барым, туған туысқандарыма. Содан кейін ары қарай жұмыс істеп, семьямды асырап. Өз кезегінде аймақтағы жұмыспен қамту орталығы босап шыққан азаматтардың білім алып, тұрақты жұмыс істеуіне мүмкіндік беріп отыр. Яғни сотталушылар 3 айлық курстарда білім алып, келешекте жұмыспен қамтылмақ. Сондықтан мамандар босап шыққан азаматтарға жан-жақты мәлімет берді. Жаңағы жұмысқа орналасу үшін 17 мекемемен біз келісім жасап отырғанбыз. Дегенмен сіз любой жерге барсаңыздар, сіздерге сотталғандар туралы анықтама сұрайды. Бұл келісім жасаған мекеме сіздерден сотталған туралы анықтама сұрамайды. Сол мекемелерге өзіміздің мамандығымызға байланысты және мамандығы болса, қосалқының ұстады. Айта кетейік, шартты түрде мерзімінен босап шыққан азаматтарға мемлекет тарапынан бір реттік жәрдемақы беріледі. Ал бүгін босап шыққан үш азамат мамандардың бақылауында болмақ. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, Нұрбол Қыстаубек, Чет-Чет Ньюс.